армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қаламызда ланкестікке үгіттеді деген күдікпен құрықталған азаматтарға қатысты сот тыңдалымы басталды. Алғашқы сот процесі Қазыбек би аудандық сотында ашық түрде өтті. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану мұражайы биыл 85 жылдығын тойлауда. Мұражайда 150 мыңға тарта жәдігер сақталған. Балалар басқарушы қызметінде. Дәл осы атаумен Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы қалалық әкімдіктің қолдауымен акция ұйымдастырды. Қаламызда ланкестікке үгіттеді деген күдікпен қамалған азаматтарға қатысты сот тыңдалымы басталды. Айыпталушылар осыдан жарты жыл бұрын арнайы операция кезінде ұсталған болатын. Алғашқы сот процесі Қазыбек би аудандық сотында ашық түрде өтті. Отырысқа күдіктілердің жақындарымен бірге тілшілер де еркін қатысты. Мария Ткачева экстремистік тобының қолдаушылары деп айыпталып отырған екі азаматтың бірінің анасы. Сөзінше, наурыздың 22-сі күні ұлының қолына кісен салынып, үйінен тергеу изоляторына жеткізілген. Әуелі абақтыға қамалудың себебі түсіндірілмей, кейін Михаил Ткачев терроризмді үгіттеді деп айыпталған көрінеді. Үйіне тінту жасаған жауапты орган өкілдері күмән келтіретін оқулықтарды анықтаған. Бірақ баласының кінәсіздігіне сенімді ана тағылған айыптардың біреуімен де келіспейді. Менің ұлым оқыған кітапқа Қазақстанда ешқандай тыйым салынған жоқ. Адамдардың оқуына рұқсат берілген. Ол ғылыми кітап. Менің ұлымды заңсыз ұстап отыр. Айыпталушылардың жақындары жарты жылдан бері құзырлы орган өкілдерінен мардымды жауап ала алмай жүргендерін айтады. Сөздерінше, тіпті жақындарының кінәсін дәлелдейтін айғақта жоқ екен. Басында нақты ештен айтылған жоқ, тек 74-ші баптың 2-ші тармағы бойынша айыпталғанын мәлімдеді. Адамзат пен әлемге қарсы шықты деп айтты. Бірақ оны дәлелдейтін ештеңе жоқ, жалған барлық сөздер. Ал алғашқы сот отырысында қос айыпталушының қорғаушысы 8 бірдей арыз түсірді. Істі атүсті қарайды деді ме, әйтеуір адвокат судьяны ауыстыруды сұрады. Видимо, какая-то неразбериха в канцелярии суда произошла. Потому что 6 ноября, когда дело поступило в суд, мною было подано заявление о проведении предварительного слушания по делу. И как раз в ходе предварительного слушания... Бірақ 3 сағат бойы өткен сот отырысында қос тарап бір мәмілеге келе алмады. Сондықтан процесс ертеңге, яғни қарашаның 22-сі күніне ауыстырылды. Ал айыпталушылардың үйінен табылған оқулықтың дінге қайшы келе ме, жоқ па, әзірге белгісіз. Мирамгүл Салқынбаева, Жасан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Евгений Арсанұлы Бөкетов атында Қарағанды мемлекеттік университетінде қазақ тілін латын графикасына көшіруді ғылыми әдістемелік қамтамасыз ету тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Онда жоғарғы оқу орындарының ғалымдары мен тіл мамандары қолданысқа еніп жатқан латын әліпбиі жөнінде сөз қозғады. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласына көтерілген өзекті мәселелердің бірі латын әліпбиіне көшу. Дөңгелек үстел барысында қазақ тілін латын графикасына көшіруді ғылыми әдістемелік қамтамасыз ету тақырыбында тарих ғылымдары мен тіл мамандары баяндама оқыды. Ондағы мақсат жиналған студенттерге қазіргі уақытта жасалған латын әліпбиінің стандарттарымен таныстыру. Қазақстан Республикасының президенті Назарбаев үстімізде жылдың 27-ші қазанында қазақ тілі әліпбиін кириллицадан латын графикасына көшіру туралы жарлыққа қол қойып, халқымыздың рухани кеңістігіне тарихи жолды ашып берді. Бұл жарлық 21-ші ғасырда қарыштап дамып бара жатқан ғылымы мен білімі, заманауи технологиясы Қазақстанды жаһандық өркениетке жетелей отыра заман көшінен қалып қоймауға бағыттайды. Қарағанды мемлекеттік университеті көптілді оқыту саласына мол тәжірибесі бар, сондай-ақ жеткілікті ұйымдық және кадрлық ресурстарға ие. Қазіргі уақытта кітаптар басып шығару, лекциялар оқу, көрмелер ұйымдастыру, бағдарламалар жасау арқылы қазақ тілін латын графикасына аударудың ғылыми әдістемелік қамтамасыз етілу бойынша жұмыстар атқарылды. Сонымен қатар ұлттық әліпби үлгісін жасаудың ережелері мен қағидаларын бекітетін кәсіби мамандар бірге жұмыс істесе ғана ең тиімді нәтижеге қол жеткізуге болады. Университетіміздің ғалымдары мен ұстаздары енді осы латын әліпбиіне қазақ жазуының көшу жолдарын, оның осы жолдағы ғылыми методикалық
проблемаларды айтып, оны ортаға салып, басқа мемлекеттік мекемелердің башыларымен, мамандарымен басқасып, оны талқылап отыр. Білім сапасын артырып, адами капиталды дамыту қазір әлем елдерінің басым көпшілігінде қолданылатын латын әліпбиін енгізу болашақ ұрпақ үшін керек. Жаңа латын графикасы жайлы филолог мамандар, тарих ғалымдары мен басқарма басшылары өзара ой бөлісті. Айжарқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық тарихи-өлкетану мұражайы биыл 85 жылдығын тойлауда. Мұражайда 150 мыңға тарта жәдігер сақталған. Мерейтой аясында ғылыми конференция өткізіліп, ғалымдар музейде жиналған экспонаттар мен өнердің тарихы жайында мұраларды зерттеу, жинау, сақтау шараларын қарастырды. Музей қызметкерлерін мәдениет басқармасының басшысы Еркебұлан Ағынбаев құттықтады. Мерейтой аясында музейлердің дамуында қазіргі заманғы тенденциялар және перспективалар тақырыбында ғылыми конференция ұйымдастырылды. Конференцияда мәлім болғандай, музейдің қорында сақталған Сарыарқаның тарихи мәдени құндылықтары атты каталог және тарих және музей атты 600 беттік монография жарық көрді. Шара барысында музейді заманауи үлгіде дамыту жобалары қарастырылды. Музей қызметкерлері өлке тарихын тек ел азаматтары ғана емес, шетелдіктер де тану керек дейді. Жалпы музей жұмысы тек мына еліміздегі жергілікті жердегі мына адамдар қонақтарымызға көрсету ғана қоймай, мынау шет елдермен де көрсетілуі керек. Қазір міне техникалық иншалла өте баймыз техникаға. Сондықтан мынау сол техника арқылы жалпы насихаттар арқылы шет елден келген қонақтарға насихаттар өткені біздің өлкемізді, біздің жалпы тарихымызды, өткен батырларымызды, өткен мына сол шешен билерімізді біз шет елдердегі қонақтарға көрсетіп отырмыз. Облыстық тарихи өлкетану музейінде палеолит дәуірінен бүгінгі күнге дейін 150 мыңға тарта жәдігер сақталған. Онда ғылыми қор, ғылыми әдістемелік, экскурсиялық, бұқаралық, қазіргі тарих, археологиялық жалпы 5 бөлім жұмыс атқарады. Оған қоса сақ мәдениет залы, табиғат залы, балаларға арналған анимациялық жалпы 14 зал бар. Мұражай заманауи үлгіде электрондық түрде қызмет жасайды. Мұндағы материалдар жайында музейдің сайтында жан-жақты ақпарат беріледі. Қазір мысалы монография мен ғылыми каталог презентация жасасақ, мұны қазір болып жатыр. Ал сағат 4-те конференциясының отырысы біткеннен кейін сондай аудиогидтердің презентациясын жасаймыз. 10-нан астам адам келіп отыр. Оның ішінде Ақмола музейінен бар, Павлодар музейінен бар, Қостанай музейінен бар. Жиынға өзге облыстар мен Ресейдің музей қызметкерлері және облыстағы университет ұстаздары мен студенттер қатысты. Сондай-ақ түстен кейін жаңа технологиялық аудиогидтің тұсауы кесілді. Онда мұражайға келушілер адамның көмегінсіз аудиогидпен ақ музей экспонаттарымен таныса алады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балалар басқарушы қызметінде. Дәл осындай атаумен Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы қалалық әкімдіктің қолдауымен акция ұйымдастырды. Шараға 14 пен 20 жас аралығындағы жастар мәслихатының депутаттары қатысты. Олар бір күн бойы мемлекеттік және жекеменшік кәсіпорындарда басшылық қызмет атқарды. Бастама халықаралық балалар күніне орайластырылып отыр. 1959 жылдың 20 қарашасында Біріккен ұлттар ұйымы ассамблеясы балалар құқы декларациясын, ал 1989 жылғы дәл сол күні балалар құқы конвенциясын қабылдаған. Содан бері әлемнің барлық елдерінде дүниежүзілік балалар күні аталып келеді. Осыған орай Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы өзін өзі басқару күнін өткізіп, жастар мәслихатының депутаттары жетекшілік қызметтерде жұмыс жасап көрді. Осы балалар күні аясында біз Қарағанды қаласында «Дети в руле» атты акциясын ұйымдастырып отырмыз. Бүгін бізде жастар мәслихатының депутаттары бұған өздері де атсалысуда. Барлық мектепте өзін-өзін басқару күні өтуде. Қалалық жастар мәслихатының депутаты Аслан Смағұловтың әлеуметтік іс-шараларға қатысып жүргеніне бірнеше жыл болған. Мектеп оқушысының айтуынша, жастар мәслихатының депутаттары зейнеткерлердің бау-бақшасын тазалап, қоқыстарын шығаруға көмектеседі. Балалар басқарушы қызметінде акциясы аясында Аслан бір күн бойы Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бас директорының орынбасары қызметін атқарды. Один штатный рабочий день
Мен бір күн бойы атқарған қызмет барысында ең алдымен күн тәртібімен және жұмысшылармен таныстым. Жұмыс кезінде түрлі әсерлер алдым. Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшылығының арқасында тәжірибе жинадым. Қарағанды қаласының әкімдігіне, жастар ресурстық орталығына және Қарағанды су компаниясына алғысым шексіз. Акция барысында балалар саясат, бизнес және спорт салаларының басқарушы қызметін атқарды. Бір күн бойы ұйымдастырылған шара барысында жастар қызықты мәліметтермен танысып, көп тәжірибе жинады. Аталмыш акцияға қатысушылардың бірі Станислав Айтмағанбетов, Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы директорының қызметін атқарды. Жұмысым басталғаннан кейін мен ең алдымен ұжыммен таныстым. Одан кейін жиналыс өткіздім. Ал түстен кейін ардагерлерге құрмет көрсету мақсатында ардақты ардагерлер атты акциясын ұйымдастырдық. Күн тәртібім өзім жоспарлағандай жоғары деңгейде өтті. Бізге осындай мүмкіндік берген ұйымдастырушыларға алғысымды айтқым келеді. Балалар басқарушы қызметінде акциясы әлеуметтік мәселелерді талқылауға жастарды қатыстыру және оларға жауапкершілікті сездіру мақсатында қолға алынған. Бұл күні жастар мемлекеттік қана емес, жекеменшік кәсіпорындарда да басшылық қызмет етіп, компания жұмыстарымен танысты. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда жол-көлік оқиғаларының құрбандарын еске алу шарасы өтті. Жол апатынан зардап шеккендерге құрмет көрсету мақсатында тәуелсіздік ескерткішінің алдында Құлыншақ балалар үйінің тәрбиеленушілері мен жергілікті полиция қызметінің мамандары достық пен бейбітшіліктің символы болып табылатын ақ көгершіндерді аспанға ұшырды. Шараның ең кішкентай қатысушылары жол-көлік оқиғаларының құрбандарына тағзым етіп құрмет көрсетті. Аспанға көгершін және шар ұшырумен қатар жол ережелерін бұзбауға да уәде берді. Айта кету керек, жыл басынан бері облысымызда 500-ден аса жол-көлік апаттары орын алған. Оның ішінде 120 адам көз жұмып, 773 адам түрлі деңгейде ауыр жарақаттанған. Ал балалардың қатысуымен 109 жол-көлік оқиғасы тіркелген. 14 бала көз жұмып, 111 бүлдіршін түрлі жарақат алған. Кеншілер шаһарында алғаш рет ұстаздар мен психолог мамандардың балаларды ерте дамыту халықаралық фестивалі өтті. Ресей және еліміздің әр өңірінен жиналған кәсіби мамандар өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп пікір алмасты. Фестиваль жұмыс аясында мәскеулік мамандар қазақстандық әріптестеріне шеберлік сабағын өткізді. Сондай-ақ еліміздегі алғашқы балаларды ерте дамыту педагогтары мен психологтары бірлестігі ашылды. Балаларды ерте дамыту орталығының басты бағыты балғындармен жұмыс жасау. Фестиваль барысында кәсіби білікті мамандар ұстаздармен психологтарға бүлдіршіндермен дұрыс жұмыс жасаудың әдістемесін көрсетті. Шеберлік сабағына педагогтармен қатар ата-аналарда қатысып, тәрбие жұмысын дұрыс жүргізу тәсілдерімен танысты. Аталмыш орталық дамуында тежелуі бар және ауытқушылығы бар балалармен де жұмыс жасауда әдістемелік көмек көрсетеді. Бұл бірлестік атқаратын жұмыстың бір бағыты ғана, дейді орталық жетекшісі Ольга Юрьевна. Пойдет на пользу как педагогам. Аталмыш орталық мамандарға көп көмегін тигізеді деп ойлаймыз. Себебі бала тәрбиесі өте маңызды болып табылады. Бүлдіршіндерді ата-ана мен қатар ұстаздар да тәрбиелейді. Ағымдағы жылдың 42 айында біздің орталық академия болып ашылды. Бүгінгі таңда орталық мамандарды оқытып қана қоймай, болашақтағы қызметіне де жұмысына да әдістемелік көмек көрсетеді. Бір күндік фестиваль бағдарламасына сай ұстаздар қауымы түрлі шеберлік тренингтеріне қатысты. Оның ішінде арифметикалық сабақтардың көмегімен балаларға аз уақыттың ішінде математика негіздерін меңгерту жолдарымен танысты. Бір күндік сабақты аз деп санайтындар үшін орталық қызметкерлері арнайы бір жарым айлық курстар жүргізеді. Ал егер сіз педагогика бағытына бет бұрар болсаңыз, онда ұзақ уақыт университет табалдырығын тоздырмай, аталмыш орталықтың 4 айлық курсынан өтіп, халықаралық академия бірлестігінің сертификатына қол жеткізуге болады. Тәрбиешілерге курстар береміз, содан кейінгі біз оқысылерді сертифицированный педагог қылып жұмысқа орналастыра аламыз. Егер бізге түсіп жатса, частный нелер жақтан да, например, меншік детсаттардан немесе жетіспей жатқан мұғалімдер болса, біз оқысылерді оқытып, сол мұғалімдерді жұмысқа орналастыра аламыз.
Балаларды ерте дамыту педагогтар мен психологтарының халықаралық академия бірлестігі еліміздегі орталығы ретінде Қарағанды қаласында ғана ашылғанмен өзге аймақтардың тұрғындары үшін де курсқа қатысу мүмкіндігі бар. Бұл жағдайда оқыту ғаламтор желісі арқылы дистанциялы түрде жүзеге асады. Павлодар облысынан келген мамандар да фестиваль барысында дәріс жүргізіп шеберліктермен бөлісті. Тәжірибе алмасқандардың қатарында Ия Нұралаева да бар. Педагог балаларға тез оқуды 15 сабақ ішінде ақ үйрету болатын мәлімдейді. Біздің орталық ұстаздармен де оқушылармен де қатар жұмыс жасайды. Яғни ұстаздарға мектеп жасындағы балаларға 15 сабақ ішінде тез оқытуды үйрету жолдарын көрсетеміз. Сондай-ақ психикалық ауытқулары бар балалардың жылдам оқу қабілеттерін арттырамыз. Ол әдістемені біздің орталық арнайы жасап шығарған. Бүгінде біз ұстаздарды түрлі методикамен оқытамыз. Еліміздің әр өңірінен келген мамандар шеберлік сабақтарынан кейін өздерінің әсерлерімен бөлісті. Я очень рада. Мен бүгінгі фестивальға қатысып тұрғаныма өте қуаныштымын. Көп нәрсе үйрендік. Осы алған тәжірибемді өзіміздің орталықта жүзеге асырамын деген ойдамын. Фестиваль соңында әр қатысушыға халықаралық дәрежелі сертификаттар табыс етілді. Сондай-ақ өзіне лайықты курсқа шақыру берілді. Егер сізді де балаңызды тәрбиесімен оқу деңгейі алаңдатса, онда балаларды ерте дамыту орталығына келіп, кеңес алуға болады. Мәскеулік мамандардың дәрісіне қатысып, білім көкжиегін кеңейтіп, өз ісіңіздің халықаралық дәрежелі маманы атануға мүмкіндік бар. Мирамгүл Салқынбаев, Алмас Мусабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кішкентай бүлдіршіндерге базарлық. Қарағандылық цирк манежінде мәскеулік қонақтар өз өнерлерін көрсетуде. Әртістер көрермендерге судағы цирк атты жаңа бағдарламасын ұсынды. Корольдік шоу қойылымы барысында түрлі акробаттар, клоундар, жануарларды үйретушілер қалың қауымға ерекше көңіл күй сыйлады. Қызыққа толы бағдарламаны алғашқылардың бірі болып арнамыздың түсірілім тобы да тамашалап қайтты. Бағдарламаның шымылдығын әуезді әуенмен мұнбұрала бибілеген акробат қыздар ашты. Әуеде опынай қалықтаған басқа да әуе гимнастар мен акробаттар көрермендерді таң қалдырды. Олар сондай-ақ түрлі трюктар жасады. Сонымен қатар бір-бірімен байланысты ауыр жаттығуларды жеңіл түрде орындап шықты. Судағы цирк шоуы Мәскеу әртістерінің репертуарындағы үздік нөмірлерді орындады. Кештің көркін теніз арыстандары кіргізді. Вика мен Тоби деп аталатын су жануарлары осы цирктің арқасына отбасын құрып үлгерген екен. Тіпті бүгінгі таңда олардың Кэри деп аталатын балалары бар. Сонымен қатар жүрек жұтқандар үшін бірден табиғаттың төрт құбылысы, яғни су, от, ауа және жер кәсіби мамандарының көмегімен бір қойылымда біріктірілді. Ал сайқы мазақтар болса, кішкентай көрермендерді күлкіге қарық қылды. Шоу барысына кеш қонақтарымен ойын ойнап, көңілдерін көтерді. Бір сөзбен айтқанда цирк қойылымы балалардың көңілінен шықты. Маған бүгінгі болған концерт қатты ұнады. Мұнда көп адамдар клоун болды, ол клоун өте көңілді болды. Маған бүкіл цирк қатты ұнады. Несімен ұнады? Русалкалармен, акробаттармен. Циркта маған ұнайды. Несімен ұнады? Русалкалар жүрген үшін, барлық үшін. Мәскеулік цирк кеншілер шаһарына гастрольдік сапармен осымен үшінші мәрте келіп отыр. Және әр сапарларында кішкентай көрермендерін жаңа бағдарламамен қуантуда. Осылайша қала тұрғындары мен қонақтары өнер ұжымының алғашқы тамаша кешіне куә болып та үлгерді. Сол себепті қала жұртшылығына екі апта бойы мәскеулік циркті тамашалай алатын мүмкіндік бар. Өзіңіз де балаларыңыз да қызықтан құр қалып қоймай, керемет әсер алғыңыз келсе, шығыс сауда орталығында немесе цирктің орталық кассаларынан билет сатып алуға болады. Айжырқын Сейсен, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.